Allah Teala kibir aylardan kadir kasiyetini başka aylardan artık etti. Allah Teala bulay dedi. Ve Rabbuka yahluku ma yasha ve yahtar. Rabbin kılığını jaratadı әрі таңдайды. Әрі сондай Allah Teala ерекшелеген айларға Zulqa'da ayı da jatadı. Ол хижра күнтізбесінің 11-ші айы болып саналады. Оның Zulqa'da яғни отыру иесі деп аталуының себебі арабтар бұл айды ұлықтағандығынан. Онда соғыстан тыйылып және келесі Zulhijja айында келетін қажылыққа дайындалып отыратындықтары себепті болған. Оның ерекшелігінен сондай-ақ ол қасиетті айлардың басталуы болып саналатыны да. Бұл туралы Аллах Тағала былай деп айтқан: "Инна иддата шухури индаллахи 12 шахран фи китабиллахи йаума халақас самавати вал арда минха арбаатун хурмун залика динул қайим фала тазлиму фихинна анфусакум". Арасында Аллаһтың қасында ол көктер мен жерді жаратқан күннен бастап Аллаһтың кітабындағы айлардың саны 12. Бұлардан төртеуі құрметті айлар. Міне, осы берік дін. Ендеше бұл айларда өздеріңе зұлымдық етпеңдер. Әрі арабтар оны адамдар онда қажылыққа баратын сапарларында қауіпсіздікте болулары үшін қасиеттейді. Ислам келген соң оның қасиетін және онда соғыс жүргізудің тыйым салынғандығын одан сайын арттырды. Және осы айды ұлықтау және онда күнә жасауға қатаңдық таныту үшін онда зұлымдық жасауға тыйым салды. Тіпті зұлымдық басқа кезде де тыйым салынған болса да. Бұл айдың ерекшеліктерінің бірі қажылық жасау ниеті тек сонда ғана кесімді түрде жасалатынында. Әрі оның ерекшеліктерінен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам 4 умрасын осы айда жасағандығы. Әністан, Аллах оған разы болсын, пайғамбарымыздың оған Аллахтың игілігімен сәлемі болсын 4 умра жасағаны, әрі қажылықпен бірге жасаған умрасынан бөлек, олардың барлығы Зулқағда айында болғаны туралы хабарланады. Имам ан-Науи былай деген: "Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы умраларды Зулқағда айында жасағаны осы айдың артықшылығы себебінен және исламға дейінгі надандыққа қайшы келу үшін болатын. Өйткені мүшриктер қасиетті айларда умра жасауды ең үлкен қылмыстардан деп санайтын."